Қыс. Абай Құнанбайұлы. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті-басы ақ қырау, түсі суық басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік аяз бен қар. Кәрі құтан қыс келіп әлек салды. Ұшпандай бөркін киген оқшырайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазаңдалды. Бурадай бұрқ сарқ етіп долданғанда алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы добығып үсік шалды. Шидемен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы титығы құруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым, қор қылма итке малды.